Киік аулаймын деп көлігінен айрылды. Ақтөбе облысында браконьерлер айғақ заттарды жоқ қылу үшін қымбат жол талғамайтын жипті өртеп жіберген. Неше киік бар? Екі лақ бар. Неге жақсы жүрдің машинаны? Сол. Неше мылтық бар ішінде? Охотзоопром қызметкерлері үстірт маңын бақылап жүріп айдалада көлікті көреді. Сол жаққа бет алғанда олар қаша жөнелген. Жетіп келген кезде қымбат жипқа от құйып түгін қалдырмай өртеп жібереді. Әйтсе де күдіктілер киік аулаған мойындапты. Екі лақ ұстадық деп ақталған екен. Бірақ өрттен соң киік пен 16 мүйіз, 3 аңшы мылтығы табылды. Қазір 45-46 жастағы Қызылорда облысы Қосаман ауылы тұрғындарына қатысты қылмыстық іс қозғалды. Ішіне бірден сұйықтық шашып жатқан. Сосын тоқта деп дауыс бердік, айқайлап тереземіз ашып. Бір кезде енді ішіне от жалынды көрінді. Сол кезде екі жан екеуі секіріп түсті. Ішінде жаңағы заңсыз ауланған киік бар деп айтты, қарулары бар екен айтты.